Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай бисквитті моқ дайындайтын боламыз. Бұл торттың оформлениясына қоятын, шөптің рөлін атқаратын бисквит дайындайтын боламыз. Видеоның соңына дейін қарап, каналыма жазылуды, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бізге бір жұмыртқа қажет болады. Осыған шекерімізді қосып, ақ түске енгенше миксерлеп аламыз. Міне біздің жұмыртқамыз көпірді. Енді осының үстінен ұнымыз бен разрыхителімізді салып араластырып аламыз. Жасыл түс қосатын боламыз. Менде жасыл болмағандықтан көк түс пен сары түсті араластырып, жасыл түс шығарып алдым. Басып алмай, біркелкетіп араластырып аламыз. Енді бізге одноразовый ыдыстар керек болады. Осыған құйып, микроволновкаға 1 минут немесе 2 минутта пісіріп аламыз. Мен 2 минутта пісіремін. Бұны тек микроволновкаға қоямыз. Қараңыздар, міне біздің бисквитті моқымыз шықты. Енді осыны суытатын боламыз. Міне біздің бисквитіміз суыды. Алып көрсетейін сіздерге. Міне осындай. Егер видеом сіздерге ұнаған болса, каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Алда тағы да керемет рецепттермен бөлісетін боламын сіздермен. Соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.